өздерін араб парсы саудагерлерінің ұрпағымыз деп санайтын дүнген ұлты Қытайға 9-шы ғасырда қоныс аударған. Олар Қытайдың тілін, жазуын, ата кәсібі мен ұлттық мәдениетін қарсылықсыз қабылдағанмен өздерінің мұсылман діндерін берік сақтап қалады. Сондықтан жергілікті жұрт оларды Хуэй, яғни Қытай мұсылмандары деп атады. Хуэй ұлты өзге мұсылман халықтармен бірге 19-шы ғасырда Цин империясына қарсы көтеріліске шығады. Бұған Цин династиясының ұлттық діни тұрғыда қысым көрсетуі себеп болған. Ұлт азаттық көтеріліс Шығыс Түркістан мен Шыңжаң аймағын, Шенсу, Ганьсу провинцияларын қамтыды. 1862 жылдан 1878 жылға дейін созылған тарихтағы ең қанды қақтығыс дүнген ұйғыр халықтарының жаппай жеңілуімен аяқталады. Жазалаушы әскердің қоршауын дүнген батыры Мұхаммед Биян Ху бастаған шағын топ қана бұзып шығады. Тоз-тозы шыққан 3000 халық қақаған қыста Тянь-Шанның қауіпті асуына түсіп Орталық Азия жеріне бет алады. Бұл 16 жылдың ішінде 1 миллион астам адам қайтыс болған. Содан бері сол бабамыз Мухаммед Аню Бианху деген сол қалған тірі бір неше мың адам қалған солармен біраз шешім қабылдайды. Сол кезде Қытайдың оңтүстік шекараға бармай сол жақта мұсылман мемлекеттер болған. Мысалы Иран, Пакистан, Саудовская Аравия сол мұсылман соларға бармай сол бүкіл Қытайдан 6000 шақырым сол неше жыл жүгіріп қашып түніменен сол қазақтың еліне келеді. О, биік таулар екен. Ол қар жауғанда, қалың қар жауғанда, конечно, ол жерде жүруге бұл мүмкін емес. Сонда бір асу болған. Сол жерге келгенде бәрі ана балдарыны, қыздарын ана киізге орап, содан таудың үстінен төмен лақтыра берген екен. Әгер ана жақта қаса бәрі Қытайлар өлтіреді, одан кейін аман қаза қалды. Сонда топалан болып, сол жерде тапқан табылады, табылмаған әке шешесі қайтыс болады. Тауды бауырыны қазып үңгір қылып, сол жерде қыстап шыққан. Айтуынша ол адамдарды уже көруге болмайды. Қыста қолы жаурап кеткен, аяғы үсік алған, құлағы үсік, мұрны үсік алып, вообщем адам түрі адам көрсе қорқатқан болып. Шыққанда екен аналар келіп сұрамай ма, сендер не қыласың деді. Сөз түсінбейді. Түсінбегенден кейін олар жерді былай көрсетеді ғой. Біздің жерге келген кезде әрине ол кезде бізде Ресей колониалдық билігі Колпаковский басқарады, оларға кеп рұқсат сұрайды. Сонда олар рұқсат беріп, осы үш жаққа жібереді дүнгендерді. Бір тобы осы біздің қазіргі Қордай жеріне келеді. Қалған екі топ ол Қырғызия, қазіргі Қырғызия жеріне. Біреуі мына солтүстігіне, үшінші топ оңтүстігіне қарай кетеді. Ноғай бай бабамыз рұқсат беріп, осы масаншы, ол кезде масаншы емес қой, осы жылы тоқтап, и сол жылы жұт болғанда, қар көп түсіп, қазақ ағайындар өздер тұрмыстары мұндай нашар болғаннан кейін көңіл бұрып, адамгершілік жасап, сол доңғандарға тамақ іш беріп, киім кешек беріп, үйіні тігіп, сол жандарды қалдырып қойған.
көрсөтүңүздөр. Таразда турады бир 8-9 миңдай адам, Жаркентте, Панфиловта бир 3-4 миң адамдай. Алматыда бир 3-4 миң, көбүсү мына Кордайда турат. Кордайда үлкен дә, үлкен 2 ауыл округи бар, сол Сөртөбе менен Масатчы. 50-60 миңдай турат. Күндүз түнү егинчилик менен айналышкан эңбек кор халык тез оңалып алган соң, керек уагында кабыргасы кайсыган казакка колдоо танытты. 16 жылғы ұлт азаттық көтерілісте олар да қазақтардың қатарына қосылып, орыс әскеріне қарсылық білдіреді. Ақ патшаға қарсы болып шыққан дүнгендер қазақ елімен. Амангелді Иманов атамыз, олы мына дүнгендердің батыры болған Магаз Масанчы деген солар бірігіп, сол бірге болған. Ұлы Отан соғысында дүнген халқы қазақ елімен бірге соғысып, көп дүнгендер соғыстан қайтпай келген. Жалпы мынау ашаршылық болды сол 20-21 жылдар үлкен. Қазақта өздеріңіз білесіздер. Мынау бұлар Магуев деген кісі жаңа батыр болған 20-21 жылы 40 шақты күйгіз үй соғып, қазақтар ағылып, тегіліп, оңтүстікке қарай кетіп жатты. Бәрін тамақтандыруға еңбек етті. Халықты сол жерде көп деген соң ішінде қазақ халқында ашаршылықтан аман алып қалды. Ол кезде ешкім тойып асы ішіп, аяқ босатқан емес. Бәрі түлкі құрсақ жүрсе де пейілдері кең болды. Ал қазақ о бастан қонақжай жаратылған. Қабағы мен тамағын қатар ұсынатын ұлт. Есімде бар. Бір көктемде, ерте көктемде бардықта, жер істеуге сәл азырақта, бір Чақавай деген бір шалдың үйіне барып отырдық. Бізге анау ақжүгері қуырып береді құн. Одан кейін ол уақытта тары бар. Тары береді, тарыны анау қаймаққа ма қойдың үстіне бұлай бір уыс қойсаң, сондай тәтті ол, қарын тоймайтын уақытылар ғой. Бізге сүт те береді ғой. Қазақ халқы көңілі кең, қандай жері қандай кең болса, көңілінде сондай кең адамдарды Құдай жаратқан сондай несі бар, қасиеттері бар да. Мынау Сөртөбе ауылында қазақ еліне, Дунган елінен рахмет деп біз памятник қойғанбыз. Ең бірінші біздің еліміз Қазақстан бойынша бәрі ұлттық осылай бір досшылық болсын, тыныштық болсын. Біздің тілегіміз осындай мақсатта Қазақстанымыз гүлдей берсін деген. Дүнгендер жеремген жұрт. Диханшылықты негізгі кәсіп еткен. Бір жылдың өзінде 2-3 рет егін егіп, мол өнім алады. Оңтүстік өңірлердің базарында самсап солардың жемісі мен көкөнісі тұр. Тек Жамбыл облысынан 660 мың тонна пияз, 70 мың тоннадан аса сарымсақ ішкі нарыққа таратылады. Былтыр түрлі көкөніс салмағы 1 миллион тоннадан артса, биыл тек пияздың өзі 1 миллион 200 мың тоннаға толды. Егін егіп, колхоз, совхоз болған уақытында біздің тұрмысымыз жақсы болды. Одан да мына қазір перестройкадан кейін өте жақсы болды. Неге дегенде бұрын колхоздарға план беретін. Сен мынаны егесің, мынаны егесің, мынаны егесің. Қазір ол жерлерді бәрін бөлістіріп жіберді де, біздің қазіргі жастарымыз осы Жамбыл, Тараз облысының төгірек шегесін бәрін екпейтіқұн адамдардың жерін алып барендаға. Пияз екеді, сәбіз екеді. Бір 15 мың, 20 мың гектар жерді егеді қазір. Әр үй, әр отбасы өзінің үй үргесіндегі
мынау жер участкілерін тиімді пайдаланып, содан өз өнімдерін алып жүр. Одан бөлек қазіргі таңда осы біздің ауылдың азаматтары кәсіпкерлік саласымен де жақсы шұғылданып жүр. Жердің қадірін өте жақсы біледі. Кішкентай жерден өте көп табыс табады. Табыс тапқанда өз еңбегімен егіп, жерді өңдеп, таңертең кішкентай баласынан бастап, сағат 6-дан тұрып, сол поледе жүреді, түйіп олар қазір бүкіл Жамбыл облысы, тіпті қазір Қарағанды, бәр жақта жүр, жер берсе болды. Жалға алады да, сол жерді өңдеп, жемісін шығарып, сатып, сөйтіп күн көріп жүр. Біздің көптеген базарлардағы жемшітектерінде көбісін солар. Сатып атқан өзіміз, бірақ солардан сатып алып келіп, өзіміз сатамыз арасынан. Диханшылықтан басқа, дүнгендер ішінде дәрігерлікті кәсіп еткен тұлғалар бар. Солардың бірегейі Әбдутәліп Махмұтұлы. Бүгінде оның медициналық ұйымына дертіне дауа іздеп келушілер көп. В этом 82-м году у меня мать умирает. Анамның жүрегі қатты ауыратын. Сол кісіні емдеу үшін кардиохирург боламын деп шешкем. Бірақ мен Бішкекке оқуға түскенде анам сол жүрек ауруынан қайтыс болды. Анамды құтқара алмасам да елімдегі басқа науқастарды емдеу үшін 1991 жылы Таразға келдім. Осы жақтан кардиохирургия орталығын ашқымыз келді. Бірақ қаржы жетпегендіктен облыстық ауруханаға жұмысқа кірдім. Ол кезде заманауи медициналық аппараттар болмаса да, күніге жүрекке күрделі операциялар жасайтынбыз. 2013 жылы жаңа медициналық орталықтың ғимаратын салдыра бастадық. 2020 жылы осында кірдік. Жыл сайын жүрекке 550-600 әртүрлі деңгейде операциялар жасап жүрміз. Қазақстанда тек біздің орталық қана жүрек ырғағының бұзылуын емдейді. Өмір сүріп жатқан мемлекетімде пайдалы жұмыс істеп жүргенім үшін өзімді бақытты сезінемін. Спортта да сара жолын салған саңлақтар бар. Сілтемірші Майя Манеза мен Зүлфия Чиншанлоның дүнген қыздары екенін дүйім ел жақсы біледі. Екеуі де әлем чемпионы, олимпиада жүлдегерлері. Қазақстан атынан шығып, ауыр атлеттердің аты жаһанға танылды. Кикбоксер Рашид Дауров та дүнген. 2016 жылы ел және әлем чемпионы атанды. Ал Харсан Искандер ережесіз жекпе-жектен Қазақстан чемпионы болған. Еңбек пен ерлікті бірдей дәріптеген ұлт өкілдері Қазақстанда да өгейсінбей өнеге көрсетіп жүр. Олимпиада чемпиондары да бар, әлем чемпиондары да бар. Соның ішінде Майя Манеза, Зүлфия Чиншанло, Хасан Искандер бар. Кикбоксын әлем чемпион болды. Ол қазір кәсіпқой бокста да боксасып жатыр. Фунчелло Шамиль дейтін кикбоксер боксшымыз бар. Кикбоксер досымыз бар. Сол сияқты енді олар да спортқа жақын, жақсы дос болады олар да. Біздің жастар Қазақтың ұлттық спорт ойындарын ойнағанда өте қатты жақсы көреді. Көкпар тартады, бәйгеге барады. Кішкентай балаларымыз асық атып үйреніп жүр. Қазақтың ұлттық ойындарынан бөлек біздің балаларымыз Қазақтың ән өнерін, әдебиетін жақсы көреді. Вынхуа этномәдени орталығы мерекелік шараларды жиі ұйымдастырып жүр. Сол кештерде дүнген балалар мен жастары қазақ тілінде ән айтып, өнер көрсетуден шаршаған емес. Бұл қазақ мен дүнгеннің берік достығын білдіреді. Қаққаған қар аралас соғып боран, ел үрей көк найзалы жау тұрған. Байғара, Жамбыл ханда мен туыппын. Жамбыл деп қойылыпты атым сонан. Oh!
өлі разы болмай, тірі баймай. Осы тәмсіл қазаққа да, дүнгенге де ортақ. Себебі өмірден өткен әруақ рухына құран бағыштап, мұсылманшылықты ыждахатпен ұстанады. Ең бастысы бізді біріктіретін дініміз. Олар апта сайын бәрі бейітке барады. Құран оқиды сол жерде. Олардың дінге дегенде өте діні берік ұстайтынын, құрметтейтінін байқадым. 11 мешітіміз бар, бір главный мешіт, бір главный имамымыз бар. Бұл мешіт бар жерде қашан қарасаң жақсылық болады. Мешітте любой сауатсыз молда болса да, біздікі бәрі ұшабразованы, но сауатсыз молда болса да ол Құдайдың сөзін айтады. А Құдай мына үмбеттерім жаман болсын деп ешқашан айтпайды. Бәрі жақсылықты айтады. Мына балдар көбі мешітке барады. Балдарға да насихат қылады. Жақсы сендер анашарлық қылмаңдар, арақ ішпеңдер, біреудің ақыны жемеңдер. Бұл бәрі жақсы нәрсе ғой. Альхамдулиллахиллази анзала аля абдихил китаба ва лам яджал лаху иважа. Сортөбе және Масаншыда дүкендері арақ және темек сатпайды ешкім. Бізде көбісі намаз оқиды, мешіттері көп бізде. Бұлардың бір жақсы жері, жаңағы той тамашада ешқандай ана ішімдік анама болмайды. Тамақ ішесіз, отырасыз, әңгімелесесіз. Жаңағы өздерің нелер бар, билер бар, сонымен билеп сөйтіп кетесіз. Ол жағы өте жақсы. Дүнген этносы ұқсасын көп. Қазақ пен дүнген арасында мысалы салды дәстүр етінде мысалы жеті шелпек тарату және қыз ұзату және келін сәлем беру сол бізде қазақ пен дүнген көбі ұқсайды. Қазақстанның дүнгендері бір отаны бар, ол Қазақстан. Екі ұлттың қосатын ол мына бір отанымыз, бір президентіміз, дініміз де бір, пайғамбарымыз да бір, мәзхабымыз да бір. Мына өмірімізді, келешегімізді, болашағымызды сол бәр мына қазақ елімен біргілеп бірге өмірді түсіреміз мына дүниедер. Қазақ тілі ұлттарды біріктіретін тіл. Жерінде тұрып, суын ішіп, ауасын жұтқан соң тілі мен мәдениетіне де сыйластықпен қарау адамгершілік үлгісінен. Осы принципті дүнгендер де жақсы түсініп отыра. Негізінде қазір дүнгеннің балалары, оқушылары көбінесе қазақ мектептерінде, қазақ класстарында оқиды. Бұрын орысша оқушы еді, орыс класстарында оқиды. Қазір енді мен ойымша 50%-тен аса дүнгендер қазақша оқиды. Өзге ұлт өкілдерін атаңлар ұжы басты мақсатмен келеді. Менің балам мемлекеттік тілді жетік меңгеру керек. Енді бейл бір атана келді маған. Айтты, бірінші адан, бірінші әге ауыстырыңызшы, екеу да қазақ тілді. Сөп мен сұрадым, не үшін, не себептен? Сөп айтты, кешіріңіз, ешқандай қарсылығым жоқ сол сыныптарда. Бірақ сол сыныпта өзге ұлт өкілдері көбірек. Енді бірінші айтатын болсақ, 70% өзге ұлт өкіл болса, ал бірінші әді 50% ғана. Сөйтіп айтады,
Егер өзге ұлт көбірек болса, менің балам меңгере алмайды сол тілді. Өтінішім ауыстырыңызшы. Мен айттым, қазақ тіліндегі сынып болса, қазақ тілінде білім берсек, өзге ұлт болса да бартыр меңгеру міндетті. Сіз уайымдамаңыз. Сөйтіп осындай түсіндірме жұмысын жүргізгеннен кейін ата-анасы көнді, сол 70% қазақ тіліндегі сыныпқа қалды. Біз бүгінгі дүнген болсақ, біз тағы бір 10 жыл, 30 жыл өтеді. Біз қазір шала қазақымызға қазақ боламыз ғой, не? Басқа не боламыз? Мынау біздің Қазақстанда қазір 50 мың дүнген жасайды. Қазақтар бар мейлі, 18 миллион дейміз ғой, 10 миллионы қазақ болсын. Сіз енді 10 миллионды 50 мыңға шашыңыз, ол не болады? Қазақ болады. Біз қазақ тілді меңгеруді біз тек қана қазақ халқына жүкте алмаймыз. Біз мен мысалы өзге ұлт болсам, мемлекеттік тілді жетік меңгерсем, мен де басқа өзге ұлт өкілдерін үйретуге міндеттімін. Бір-бірімізбен қазақша сөйлесек, әрине сол мақсатқа жетеміз. Абай атамыздың қалған сөзі бар. Қазақтың көңілі кең дала дейді. Орысша айтқанда велика душа, как великая степь дегенде. Бүгін мына біздің Қазақстанда 130 асып ұлты адамдар тұрады. Көп жардан берген. Соны ата-бабамыз, әкелеріміз бізге айтқан. Біз бүгін балаларымызға, немерелерімізге айтамыз. Осы қазақ елі, қазақ ағайындар бізді күтіп алып, жанды сақтап, бүгінгі шейін мына Қазақстанда как полноправный граждане болып біз тұрамыз. Оған көптен-көптен біз рахмет дейміз, ризашылықты бітіреміз. Бір күні мен кабинетте отырсам, Шамшекен кіріп келді. Қолында бір қағазы бар. Ол уақытта Сейілхан Аққазиев, облыс полком. Қағазын алып ондай қарасам, прошу вас выделить Шамши Қалдаяқову гражданин Казахской ССР. Участок? Участок для постройки дома. Одан мен алып келіп осы жерді көрсеттім. Ол уақытта би дала мына жер қалды. Мына жерде бір арық терең келіп көріп жақты сол. Сол жаққанда екен біраз бір жыл ма өтті. Өткенде екен бір күні келіп айтады, абеке дейді, мен андай композитор емес, қалтасы тола. Мен сендерге енді ресторанның орнына бір ән шығарып берейін. Мен айтамын, болады. Пойдет. Қызыл жасыл шай көрегін көлбеген, орамалын желбірейді желменен. Сырғалай қыз арманды сіңмен едіп, гүл бақшаны жемісіне шөлдеген, шөлдеген. Жүрегімнен сені сүйген ұшқындайды бір жалын, балтат дейді жемісіңнен дүнген қызы сырғалым. Тоған жерге көптен көрін шашқанда, шашқанда. Сені көріп, сені таптым бақшаңда, бақшаңда.